Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін әлем бойынша ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күні. Атаулы күн 10 жыл бұрын Біріккен Ұлттар ұйымы Бас Ассамблеясының қарарымен бекітілді. Бұл күнді алғаш рет Қазақстан бастамашы болып ұсынған. 1991 жылдың 29 тамызында еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығы бойынша Семей ядролық полигоны жабылды. Сөйтіп Қазақстан әлемдегі ең ірі ядролық қарудан бас тартты. Осы жылдың маусым айында еліміз ядролық жеткізушілер тобының төрағасы болды. Бұл құрамында атом саласын дамытатын және ядролық материалдарды экспорттайтын 48 мемлекет бар. Халықаралық бірлестік болып саналады. Бірлестік ядролық қару-жарақтың таралу қаупын шектеп, уран экспортын жабдықтар мен технологияларды бақылайды. После Казахстана замолчали полигоны в России, Новой Земле, Лобнор, Китай. Казахстан полигонды түбегелі жабу туралы шешінді бірінші болып қабылдады. Біздің еліміздің бұл қадамын бүкіл әлем құптады. Ресей, Қытай, француз полигондары, Ақыштағы Невада және Тынық мұхитындағы басқа да полигондар жабылды. Сондай-ақ біз ядролық жеткізушілер тобының төрағасы болып табыламыз. Қазақстанның осындай жоғары дәрежедегі еңбегі қазір әлемге аян.